Sira. Sira sözü Arap tilinde jürü, jol, körkem ülgü, kalıp degen mağınalardı kamtıydı. Koldanıstağı mağınası Allah'tın soñğı elçisi Muhammed'tin, ol kisige Allah'tın iyiligimen selemi bolsun, jürüp ötken jolu, körsötken ülgüsü, aytkan sözleri men minez kulku, ömür tarihi. 10 jıldık Medinalık kezeñ, alğaşkı izgi ister, meşit salu. Allah elçisi ol kisige Allah'tın iyiligimen selemi bolsun, Medinaga nık ornıkkandan keyingi en birinci kolga alğan isi meşit salu boldı. Ol üşin tüyesinin alğaş şökken jeri tañdalınıp alındı. Ol jer eki jetimge tiyesili bolğandıktan meşit üşin layıqtı aqısın berip Ebu Bekir ol kisige Allah razı bolsun satıp alat. Meşittin ornı tazalanıp saz balşıqtı kirpişten kabırgaları örüldü. Töbesi kurma ağaşının japıraqtarımen jabılıp еденіне құм және ұсақ тастар төгілді. Мешітке үш есік жасалып, құбыласы солтүстік, яғни Иерусалим жақтан шығарылады. Аллах елшісінің өзі де ол кісіге Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, құрылысқа сахабалармен бірге кірпішпен тас тасып, бір кісідей атсалысады. Мешітке жапсарластырып, пайғамбардың саллаллаху алейхи ва саллям әйелдері Сауда бинт Зәмғаға және Айша анамызға ол екеуіне Аллах разы болсын, арналып екі бөлме салынады. Азанның бекітілуі. Мешіт тұрғызылғаннан кейін мұсылмандарда намаз уақыттарының кіргенін білдіретін бір белгіге мұқтаждық туындады. Аллах елшісі ол кісіге Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, осыған байланысты сахабаларды кеңесуге шақырады. Қатысушылардың бірі уақыт кіргенде от жағуды, енді бірі керіне шалып дабыл қағуды, ал үшіншісі қоңырау соғуды ұсынады. Сонда Омар ол кісіге Аллах разы болсын, адам даусын пайдаланайық дейді. Аллах елшісіне ол кісіге Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, осы ұсыныс ұнап қабыл алады. Сонан соң жуан даусты Білалға азан сөздерін үйретіп, әрдайым азан шақыруға әмір етеді. Бауырластыру. Мединалық ансарлар алғашқы күндерден ақ мұхажирлерге кеңпейілдік көрсетіп, қонақжайлық таныта білді. Олар жайында Аллах Тағала Құранда: бұрыннан Мединаны қоныстанып, иман иелері болғандар өздеріне көшіп келгендерді жақсы көріп, оларға берілген нәрселерге көңілдерінде кірбің болмайды. Сондай-ақ олар өздерінде мұқтаждық бола тұра, оларды өздерінен артық көреді, қолдарындағыны бөліседі. Кім өзінің сараңдығынан сақтанса, міне, солар жетістікке жеткендер дейді. Біраз уақыт өткен соң өзара сыйластық пен жанашырлық, махаббат пен мызғымас бауырластыққа жалғасты. Аллаһтың елшісі ол кісіге Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, ансарлар мен олардың үйлерін паналаған меккеліктерді бауырлар деп жариялады. Олар 45 жұп болды. Бастапқы кезде олар тіпті бір-біріне мұрагер бола алатын еді. Бірақ кейіннен оның үкімі жойылды. Бауырластыру туралы бұл келісім шарт Әнәс ибн Мәліктің, оған Аллах разы болсын, үйінде жасалды. Ислами қоғам. Мәдинадағы мұсылмандардың өзара бас қосып бауырласуы олардың тәуелсіз діни үмбет болып қалыптасуының бастамасы болды. Алайда Мәдинада мұсылмандардан басқа тағы да екі түрлі топ бар болатын. Олар әлі де ескі сенімдері мен жалған нанымдарын тастамаған көп құдайшылар, және мақсат мүдделері өзгеше, өзіндік діндері бар иудейлер болатын. Иудейлер Ибрахим пайғамбардың Исхақ атты екінші баласынан тарайтын халық. Ертеректе араб жартаралының солтүстігін және Палестина жерлерін мекендеген. Діндері иудаизм, кітабы Таурат, негізгі пайғамбарлары Мұса, Сүлеймен, Дәуіт. Оларға Аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын. Пайғамбардың ол кісіге Аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын тікелей бастамасымен мұсылмандар арасындағы қарым-қатынастарды реттейтін келісім шарт жасалды. Сонымен қатар мұсылмандар мен көп құдайшылар арасында және мұсылмандар мен иудейлер арасында да әділдікке негізделген құқықтық келісім шарттар дүниеге келді. Алайда қысқа уақыттың ішінде көп құдайшылар Мәдинада тіптен аз қалды. Өйткені олардың көпшілігі
өз ықпалды адамдармен бірге ислам қабылдады. Сондықтан да олардан мұсылмандарға айтарлықтай қауіп туған жоқ. Юдейлер мен келісім шарт. Мәдинада юдейлердің үш тайпасы өмір сүретін. Олар Бәни Надир, Бәни Қайнуқа, Бәни Құрайза. Бұл тайпалар исламға дейінгі дәуірде Араб жазирасына босқын болып, әрі болашақ пайғамбардың мекенін іздеп келген болатын. Ескі жазбаларында ақырзаман пайғамбарының құрмалы жерден шығатындығына байланысты. Құрмалы Ясриб, болашақ Мәдина қаласы таңдалынып алынды. Алайда Аллах елшісі ол кісіге Аллахтың игілігімен сәлемі болсын Мәдинаға қоныс аударғанда пайғамбардың өздерінен шықпағанын көрген олар иман келтіруден бірден бас тартып қарсы болады. Негізгі қоныстары Мәдинаның оңтүстігінде Құрмалы Нулы аудандарда орналасқан. Аллах елшісі ол кісіге Аллахтың игілігімен сәлемі болсын олармен мынадай келісім шарт жасайды. Юдейлер Мәдинада толық еркіндікте өз діндерін ұстана отыра өмір сүреді. Мәдинаға сырттан шабуыл жасалған жағдайда қаланы бірігіп қорғау, бір-біріне жәрдемдесу. Меккелік мүшріктерге кез келген істе көмектесуге, оларды қорғауға алуға тыйым етіледі. Осы секілді және тағы басқа келісім шарттардың жасалуы арқасында Мәдина қаласы бұрын соңды болмаған бейбітшілікке қол жеткізді. Пайғамбар мен саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандар адамдарды исламға шақыруын белсенді түрде жалғастыра берді. Аллах елшісі ол кісіге Аллахтың игілігімен сәлемі болсын адамдардың жиналған орындарын жиі зиярат ететін, иман келтіргендерді тәрбиелеп исламды және даналықты үйрететін, сондай-ақ оларға Аллахтың аяттарын оқып беретін болған.